Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Біліп жүремінге жазыласыздар ма? Осы видеоға лайк басасыздар ма? Сукцессия туралы танысай. Сукцессия – табиғи және антропогенді факторлардың әсерінен биоциноздардың бір аймақтан екінші аймаққа қоныс аударуы. Біріншілік және екіншілік сукцессия түрлері болады. Сукцессия – латынша succession – ауысу. Бірінші алғашқы реттік, екінші соңғы реттік. Қоныржай климаттағы екі реттік сукцессия процесі кезіндегі негізгі стадияларының ұзақтығы. Бірінші. Шөп өсімдіктері жамылғысы стадиясы шамамен 10 жыл. Екінші. Бұталы өсімдіктер стадиясы 10-25 жыл аралығы. Үшінші, жапырақты ағаштар стадиясы 25-100 жыл арасы. Қылқан жапырақты ағаштар стадиясы 100 жылдан асады. Экологиялық сукцессия екіге бөлінеді. Экзогенетикалық, эндогенетикалық. Экзогенетикалық – сыртқы абиотикалық немесе антропогендік батпақтарды құрғату, сулардың ластануы әсерлерден болуы мүмкін. Эндогенетикалық қауымдастықта байланыстар жүйесінің немесе құрылымның өзгеру нәтижесінде болуы мүмкін. Экологиялық сукцессия – автогенді өзгерістерді экожүйенің дамуы немесе экологиялық сукцессия деп атайды. Экологиялық сукцессияға анықтама берген кезде мынандай үш жағдай ескерілуі тиіс. Бірінші, сукцессия қауымдастықтың, яғни экожүйенің биотикалық компонентінің ықпалымен жүреді. Өз кезегінде қауымдастық сукцессиясының сипаты мен жылдамдығын анықтап, даму шектерін межелейтін физикалық ортаның өзгерістерін туындатады. Екінші, сукцессия дегеніміз қауымдастықтың түрлік құрамының және ішінде өтіп жатқанда процестердің өзгеруіне байланысты жүретін экожүйенің реттелген дамуы. Сукцессия белгілі бір бағытта жүреді, демек оны болжауға болады. Үшінші, сукцессияның шарықтау шегі, кульминациясы. Энергия ағымы бірлігіне шыққанда максималды саны келетін биомасса түр аралық әсерлесулердің тепе-тең күйдегі экожүйенің қалыптасуы болып табылады. Сукцессия ілімін американдық ботаниктер дамытты. Гэри Коулис 1899 жылы және Фредерик Клеменс 1916 жылы. Сукцессиялық өзгерістер. Сукцессия барысында бірлестіктің пішіні үнемі ауысып отырады. Сонымен қатар экожүйенің қызметі де өзгеріп отырады. Сукцессия өзгерісінің негізгі төрт түрі болады. Сукцессия барысында өсімдіктер мен жануарлар түрлері үздіксіз ауысады. Мұндай мысалдар автотрофтыларда, гетеротрофты организмдерде, құстар мен шөп қоректі аңдарда кездеседі. Екінші, түрлік құрамының өзгеруі көбіне бәсекелестікпен анықталады. Сукцессия барысында экожүйеде өтетін өзгерістер жаңа түрлерінің бірлестікте орнықталуына қолайлы жағдай жасайды. Осы себепте сукцессиялық өзгерістер әрдайым организмдердің түрлік алуан түрлігінің жоғарылануына әкеледі. Үшінші, су және жер үсті тіршілік ортасында органикалық заттар биомассаның ұлғаюы. Детрит және микроорганизмдер қалдықтарынан тұратын ыдырайтын гумус немесе органикалық заттар сукцессия барысында жинақталады. Төртінші, өзгеріс бірлестіктің таза өнімділігінің төмендеуінен және тыныс алудың жоғарылауынан болады. Экологияда энергия шығынының жиынтығы жалпы тыныс алу деп аталады. Бұл сукцессияның маңызды құбылысы. Бастапқы сукцессияның ерте кезеңдерінде жалпы бастапқы өнімі жоғары. Бұл экологиялық сукцессиясын танысайық.
Экологиялық сукцессия. Экология және сукцессия. Бір биоценоздың басқа биоценозбен ауысып отыруы. Экологиялық сукцессия бірнеше кезеңдерден өтеді. Солардың барысында биоталық қауымдастықтар бірінен соң бірі алмасып жатады. Экологиялық сукцессия кезінде түрлер алмасуының себебі популяциялар қоршаған ортаны өзгерте отырып, өзге популяция үшін қолай жағдайлар жасайды. Мұндай жағдай жүйенің биоталық және абиоталық құрауыштарының арасында тепе-теңдік орнағанша жалғаса береді. Экологиялық сукцессия өсу, тұрақтану және климакс сатыларынан тұрады. Өнімділік критерий негізінде ала отырып, оларды бір-бірінен былай ажыратады. Бірінші сатыда өнім өзінің ең жоғары дәрежесіне дейін өседі. Екінші сатыда өнім тұрақты болып қалады. Үшіншісінде жүйенің бұзылуына қарай ең төмен деңгейге жетеді. Экологиялық сукцессияның автографты, автотрофты, гетеротрофты, аутогенді, аллогенді, фитогенді, зоогенді, ландшафты, антропогенді түрлері бар. Мысалы, аутогенді экологиялық сукцессия ішкі байланыс арқылы жүрсе, ал аллогенді экологиялық сукцессия сыртқы әсердің нәтижесінде пайда болады. Қорыта айтқанда, экологиялық сукцессия биотикалық қауымдастық пен биоталық қауымдастық пен физикалық орта арасында тепе-теңдік орнайтын экожүйенің бағытталған дамуы болып саналады. Экологиялық сукцессия барысында организмдердің түрлік популяциялары және олардың арасында функциялық байланыстардың түрлері бірін-бірі белгілі заңдылыққа сәйкес кезеңі түрде және қайталап алмастырып отырады. Алғашқы сукцессия сол сияқты қайталанған сукцессияда қоршаған ортаның флорасы мен фаунасы кездейсоқ таралу және миграция нәтижесінде сукцессия енетін өсімдіктер мен жануарлардың типін анықтайтын негізгі фактор болып саналады. Қоршаған орта тепе-теңдікте болатын, өздігінен қалпына келетін тұрақты шегіне жеткен бірлестік климакс деп аталады. Климакс грекше саты. Осы орта жағдайларында экожүйе дамуының соңғы тұрақты жағдайы. Климакс дегеніміз осы орта жағдайларында экожүйе дамуының соңғы тұрақты жағдайы. Климакс терминін ғылымға 1916 жылы Клеменс енгізген. Тіршілік орнында түрлердің әртүрлі популяцияларының пайда болуы мен жойылуының белгілі бір реттілікпен жүретін маусымдық емес заңды процесі экологиялық сукцессия деп аталады. Сукцессияның мысалдары: өрттен кейін, 2 жыл өткен соң қалпына келді. Алғашқы сукцессия. Мысалы, өрт болды, дым жоқ болып кетті, күн шықты, қайтып қалпына келді. Осыны сукцессия деп атайды. Оқушылар, біліп жүрегімге жазылыңыз, лайк басыңыз. Өтініш сіздерден.